бесінші кітап жоқ енді кіріп жатырмыз бізде клубта таңғы марафон басталды уже бүгін 6-шы күн қыздар осындай нелерімізді толтырып жатырмыз мен де толтырып жатырмын мен мынаны дара резидентті қыздар дара резидент деген мына жерде салынып жатыр ғой бәтерек жанында давайте сол жақта көрші боламыз бәріміз мен мынаны несіне барып келдім несіне отдел продажасына қалтада бір тиын жоқ үйлері бар ма екен бірақ ау үйлері бар ма екен бірақ бар ғой мен алдым деп бірақ маған маркетингті қорқытшы көршімдер жазыңдар сонда боласыңдар мен сияқты фотоға неше квадрат короче мен екі вариантын алдым да екі вариантын алдым келе ғой біреуі 13-ші этажда біреуі екіншісінде 13-ші бұлар бүйтеді ғой 13-ші этаждан басқа жоқ бәрі сатылып кетті дейді да как будто андай адамды қорқытады да бірақ 13-ші этаж оказывается қанша ЖК-ларда көремін 13-ші этаж сатылмайды екен ана 13 деп нетеді ғой орыстар дұрыс емес сан деп сөйтіп бұлар ең бірінші 13-ші этаж сатады екен вот басқа жоқ деп сосын енді ертең 13-ші этаж сатылып болғанда бір өзі жақындаған кезде кішкене қымбаттау басқа 8-10 сондай этаждар болады ғой енді қараңыз квадратный метр қымбат мына жерде мен мына екі вариант үй ұнады да біреуі 159 квадрат ең үлкені 159-160 квадрат екен ну енді біздің қазір тұрып жатқанымыз 200 квадрат былай жетеді да бізде еще биыл талшын кетеді деп арам сонда біз үш баламен қаламыз мынау гостиный мынау короче бәйтерекке қарап тұрады екен гостиный бәйтерекке қарап тұрады мына жақта в общем енді бағалары да керемет біреуі 940 квадрат бір квадрат метр соны әкеліп неме адресін қарайықшы барамыз деді подружка қалды ғой сол бойы не де ғой мәңгілік ел біздің бұрын магазин болған арка бар ғой иә сол жерде мәңгілік ел 41-де сол мына жағында несі сіздің офистің жанындаы аэропорт жаққа қарай мен бардым бірақ сол қандай екенін білмеймін мін тұр ғой адресі мәңгілік ел негізі үйдің өзі мына жерде салынған мына жерде бір үйдің бұл офисі ма сонда мәңгілік ел құралай ханым мен мынада болдым ғой бұлар мені шақырды помещением рекламада тұр ғой сол помещениені бір бөлмелі үйге айырбастады ғой маған шай жоқ сіз оны сатсаңызшы 41 бәле мың шықты не бар ма сыйлық накрытс бар ма жоқ сонда алайын биыл бүгін аламын ой шай онда накрытс қосаңдар өте қымыз накрытс осыны бір ішіп аласың ба бір несің ба бір стақан үлкен мынандай бір стақанға бір стақан ішіп аласың ба сосын сосын мен анаған сенбедім ішінде бір адам жоқ мынаның ішінде ше мін тұр ғой мына үй салынып бітті оян немене мыналар алаяқтар ма немене че то ұнамады ма екі айлық ішінде помещениеңіз қанша теңге тұрады сонымен санаңызды ауыстырасыз бір бөлмені 41 бәле мына үшінші міне қараңыз 450 грамм мынандай үйді адам ала ма одан кейін мына екеуіне оттаған әңгімені айтып төрт бөлме егер қосып жібереді мынаны асықпай ішіп ыстықтай әдемде басқаша содан кейін мына екеуін іш 250 грамм суға немесе 300 грамм мынаны алу керек ал давай тихо тихо бәріңіз дәптерлеріңізді жазып жатсыздар ма менің мына оқырмандарым шулап кетті деп ренжіп жатыр өздерімен өздері сөйлесіп кетті уже ал бізде қазір таңғы марафон жүріп жатыр бәріңіз күнделікті міне сабира ханым өте озат оқушы молодец самаңызшы басыма ауырып кетті шуламаңдаршы деп ренжіп жатыр мен жаңа мына біздің бекбаевтың энциклопедиясының кітабынан сол врачтардың жазғанын оқып жатқанмын 5 пен 9 арасында ол кісіміз завтрак ішіп тастау керек сол кезде кожада обновлять етеді екен жаңарып екен жасарады екен таңғы повышается содержание активных веществ сосын 10 мен 5 арасында күндіз включаются все активные процессы в том числе выработка кожного сала дейді вот осы кезде жұмыс істеу керек активный болу керек уже 5-тен кейін спад уже после 8 кешкі 20:00-ден кейін уже расслабляется полностью организм соңғы ұйқыға дайындалады күшті жазғанда мына кортизол гормон стресса осы гормондар туралы мен бір онлайн сабақта айтып берген болатынмын кортизол активизирует антистрессовые механизмы в ответ на стресс, а также помогает утром организму проснуться и чувствовать себя бодро и энергично. В течение дня уровень кортизола постепенно снижается, достигает минимума до полуночи.
Дисбаланс кортизола вызывает дейді, раннее появление морщин, заломов, повышенный, ну, кожа туралы айтватырмын, повышенная жирность, высыпание акне, замедленная выработка эластина, коллагена, излишнюю сухость, потерю тонуса. В общем, на гербалайфтың өзінде не то, что просто артау, полностью жана кожа, красота. Енді мен ана сабақтарына қатысыппыз. Ертеңнен бастап бізге жаңағы білімді, білікті, осының көп дәрежесіне жеткен кісілер келетін болады, сабақ өтетін болады. Именно мен Гербалайфқа кірмей тұрғанда 21-ші жылы тамағымды реттеуге сондай сабақтар көмектесті. Сіз даже кірмесеңіз де, бұл жақта бизнес жасамасаңыз да, бір нәрсені үйрендіңіз ба, это уже на всю жизнь. Мен мысалы картошканы нанмен жемеймін. Это уже маған бір мыйма бір рет кірді, басында жеп қоям, қызғам, мысалы жеп отырам да бауырсақ жеп қоям. А білем да, что картошка мен нан вообще не совместимы. Особенно мен сияқты пирожки вообще болмайды. Даже макарон. Макарон деп отырсаңыз, енді нан, картошка мен нан ол прям именно денеге май болып жатыр. Май болып жатыр. Соны бір рет маған мысалы айтты, енді басында жеп қойып жүрдім. Қазір уже ана естігеннен кейін главное адам білсе болды екен да. Басында ойлайсың енді ана әдет қой, жейсің, жа картошканы жарт етіп аласың да бүйтіп жейсің. Негізі картошканы бұрыннан айтады ғой, ол элитный тамақ емес дейді. Ана элитный адамдардың баяғы заманда корольдар, королевалар тамақты таңдап жеген да элитный адамдар. Сосын мына Европа жақта адамдардың қалай тойдырарын білмеген ғой. Уже рабочий класста. Сол кезде осы картошканы ойлап тапқан. Сондықтан мен мына жақтың фильтрін ауыстырдым да, просто түрмеге кетті. Картошка жарит деген тамақ па? Картошканы негізі қамсаны енді етпен пісірсем болады. Қайырлы таң, психологияны қойып, енді сетевойды реклама жасап кеткенсіз ба дейді. Иә, сөйтіп кеттім. Сіз де сөйтіңіз. Қолыңнан келсе қонжыңнан бас дейді ғой. Сөйтіңіз, негізі сетевой ұнайды, сетевой жарнамалап кеттім. Парақшамнан отписываться етіп кеттім, совсем ұнамай жатсам. Ұнайтындар тыңдайды. Гербалайфта қандай статуста істейді? Гет деген статустамыз. Күйеуім фитнесқа барып жүр, маған сенде май жиналыпты сөздері көп айтып жүр, бірге барайық фитнесқа, онда десем, жоқ сен үйде айналыс дейді маған дейді. Сіз бізге клубқа келдіңіз, немесе Астанада болмасаңыз, басқа клубтарға барыңыз, өзіңіздің үйіңіздің жанындағы. Не обязательно күйеуіңізбен жармасып бір клубта жүрген. Кейбір еркектер жақтырмайды, мысалы, күйеуінің қасында жүрген. Не істейсіз оған жармасып, осындай орта бар, мына қараңыздар, қандай күшті қыздар бар, танысасыздар. Сондай неде жүресіздер. Кім бар бізде сөйлейтін? Фарида ханым сөйлетіңізші. Фарида ханым, сіз не істеп жүрсіз, соны айтыңызшы. Сәлеметсіздер ма, қайырлы таң барлықтарыңызға. Мен жасым 27-де, осы Гербалайф кешкеніме 2 жыл болады, бұл жасам осы. Гербалайфта көрген өте керемет, керемет историялар, жаңалықтарым өте көп. Мен Гербалайфқа ғашықпын, керемет. Өйткені Гербалайф дегеніңіз бізге денсаулық дұрыстайды деп айтпаңыздар, енші болып кетпеңіздер дейді, бірақ мен барлығын айтатыным, көп ауыр жұмыстарды істеді, көп жыл бойы кірпігімнен басқасын бәрі ауырады дейтінмін. Қазір ең бақытты, ең бай әйелмін. Өйткені таңертең мен оянған кезде, көзімді ашқан кезде ешқандай жерім ауырмайды, екі көзім жарқырап атып тұрамын. Ең бақытты, ең бақытты шағым менің сол кез, қазіргі кезде. Сондықтан сіздерге айтарым, бірінші байлық денсаулық дейді, денсаулықтарыңыз күткілеріңіз келсе, бірінші қозғалыс керек, таңғы жүріс керек, жүру керек. Екінші, бұл бат дегеніміз қосымша витаминдер. Гербалайфта 42 жыл бойы тек қана таңғаспен нетіп келе жатыр, тек таңғасты дұрыстаумен келе жатыр, басқа ешқандай қосымша сату дегенімізде жоқ. Бұның ерекшелігі сонда ғана, таңғы аспен түнгі ұйқы адамның барлық ағзаларын жасартатын, денсаулықты мықты қылатын, бұлшық еттерді жетілдіретін ең маңызды нәрсе осы таңғы ас пен түнгі ұйқы. Сондықтан осы, мысалы, Японияда менің кластасым бар, қазір көп жыл бойы сонда тұрып жатыр, жұмыс істеп жатыр. Японияда бат ішесіз ба деп сұрайды екен жұмысқа алу үшін. Сіз қандай бат ішесіз деп, қандай қосымша тамақ ішесіз? Если сіз қосымша тамақ ішпесеңіз, сіз ауыр жұмысқа алмайды екен. Өйткені ол адамда энергия болмайды, ол адамда ажығында, ағзасында дұрыс не жоқ деген сөз. Сондықтан ол қосымша мына Гербалайф ішу деген
адам өзін өзі денсаулығын дұрыстау, өзіне өзі жақсылық жасау деген сөз. Қазіргі заманда жастар өте көп ауырып жатыр, өйткені химикаты көп, тамақтар өте көп жейді, көшеден іше салады, немесе әбет ішпей жүре салады, кешкі жақын сағат жетіден кейін жақсылап тұрып, қуырып тұрып жеп алады да түнімен ағзалар қайтеді. Бауырға өте үлкен нагрузка түседі, сонымен ұйқы да бұзылады, жастар тез не жинап жатыр, тамырға нелерге бұл тромбо көп болып жатыр қазір. Мысалы кеше ғана менің жап жас қода балам 41 жаста таксиге шығып келеді, түнде үйіне келеді, қайтыс болып кетеді ол. Ешқандай жері ауырмайды дейді ол, ауырмай адам қайтпайды ғой. Тромбо болған, жүректен жүрек тоқтап қалған. Жүрек тоқтау деген қанның қоюлануы. Әсіресе еркек адамдар 30 жастан кейін тамырға қан нені өте көп жинайды, холестеринді, майды. Ол май дегеніңіз тек қана әгі жылқының етін жеп, майлы ет жеп, тамақ ет көп жегеннен емес. Біздің халық көбінде сөйтіп ойлайды, ол май неден жиналады? Стресстен жиналады, дұрыс тамақ ішпегеннен жиналады. Асқазанға дұрыс ұйықтамағаннан кейін, асқазанға ешқандай күн бойы бос жүргеннен кейін асқазан қайтеді? Өттен түскен жаңағы қышқыл асқазанды қыжылдатады. Одан олар газ бар, сулар ішеді, ұйқысын ашам деп. Ол тамырдағы май тек қана жеген тамақтың майы емес, ол стресстен болған май, жаңағы тромбо болатын себебі содан болады. Сондықтан барлықтарыңызға айтар едім, ең бірінші денсаулықты дұрыстаймын десеңіздер, әсіресе қазіргі жастарға айтатыным, тамақ ішпей жүре беріп, жаңағы неше түрлі газдар, сударды ішіп, жап жас балалар өмірден қоштасып жатыр. Маған сол кәдімгі жүрегім ауырады соған. Мен оны айтып, айта бергім келеді, бірақ түсінбейді, айта бергім келеді. Мен жасым 27-де, 5 баланың анасымын, 10 бала, 10 немеренің әжесімін. Мен бүгінгі күнде менің сыртқы жасым ол жай сан. Мен ішкі жан дүнием, мен ішкі жасым өзіме қатты разымын. Осы гербалайып ішіп, осындай таңнан жүріп, өзімді қанды қатты өзімді денсаулығым дұрыстап алғаныма мен өте разымын. Ішкі жасым қазір, бұрын мен 74 жаспен келгем, ішкі жасым 74 болған, қазір 52-демін. Керемет пе? Оның несі өзіме белгілі. Мысалы мен қазір үйден Югавостокта тұрам, сонда жаяу келдім, 10800 шаг жасап келдім. Ол дегеніңіз почти 5 километр жүріп келдім. Бірақ аяғым не келе жатқанда өзімді бүйтіп қуанып келе жатырмын да, бір аяғым ауырмайды, не тізем ауырмайды. Ана жеткізбеймін, ана Ғалияны үйінен шығарып алдым, шығайшы не деп, давай жүрейік деп. Жеткізбеймін ғой. Жеткізбеймін ғой, сондай андай. Иә, жеткізбеймін. Өзім ойлап қандай энергия деп. Мен мысалы кеше таңғы жақтың осында жаяу тағыда келдім. Жаяу тағыда кеттік та кім? Не, Мираханым. Мираханым аяғым ауырады деді. Ұрсып үйге дейін жаяу апардым. Бүгін таңертең айтады, "Мә, кеше жүргенім қандай жақсы, бүгін аяғым жап-жақсы болып қалды" дейді. Мысалы сіздің бір жерлеріңіз ауырса, аяқтарыңыз ауырса, балтырдарыңыз сыздаса, одан армен жүре алмай жүр. Ойланбай жүру керек. Міне бұл кеше аяғым дейді да, мен ұрсып отырып алып мысалы қолтар келген өзі айтып отыр да, кеше жүру деген өте керек. Сосын алдында жүрдім ғой, сол кезде кешке үйге барғанда мен ана қозғала алмай қаламын, отырып біраз күндерден соң тұра алмай қаламын, төрт аяқтап сөйтіп жүретінмін. Кеше үйге жеткенше ренжіп нетіп барды да, қазір жүрмесем келесі жолы мысалы бүгін жүрді, ертең тоқтап қалады. Ол ана сары су жиналған, енді кетіп бара жатқанда тоқтап қалады, ол екі есе жиналады. Барлықтарың нелеріңізді құлақтарыңызда болсын. Бір кісі бүйтіп айтады, мен білмеймін насколько раз инстаграмнан тыңдап қалдым да, мысалы мына күнде қыста ауа бар ғой, сол ауа, например, суларда, болоталарға мынандай тұққан жерлерге сулар жиналар ғой, бұрыштарға ш сол секілді ауада үйдің ішіне мынандай кеңістіктерге жиналып қалады да, далаға шығып табиғат ол кәдімгідей мынандай жақсы ауада. Сосын сіздер клубқа келіп жүрсіздер ғой, ең бірінші психологияда самооценканы өсіретін, мына құдайға ұялмай бетіңмен сеніммен арманыңды айтқанда орындалады дейді ғой. Мысалы, ия алла берші міні, сонда сен таңертең жүріп өзің мынаны істеп жүргенде сен уверенно айтасың да, жүріп жүрміз ғой деп. Мысалы ана мамаңа үй жинап қойсаң айтасың ғой, жіберші киноға, жинап қойдым ғой деп, андай
ұялмаған бетпен уверенно айтасың ғой, алып берінде анау мысалы беске шықтық қой енді алып беріңдерші телефон деп баяғы камерасын алып жатырмыз ғой мына алтын белгі деп, и ата ана да ұяласың да ішінен алып жатыр ғой байқұс деп. Сол секілді ал енді мылжаң мылжаң шығып ұйықтап жаңағы жегенде сен ғана шыққанда біздің қазақтың әйеліне вообще адвокат прокурор керек емес, біз өзіміз өзімізді жеп тастаймыз да, мына қай мінезіме береді маған деп іштей ойлайсың да. А ол сенің сөзің емес, ойыңды алла біледі ғой. Періштелер жаңағы сені әумин деп отырады, сен іштей ойлайсың бір сүйкімсіз сорлы адаммын, мал баспын, ішімде сондай диалог жүріп жатады. Жүреді. Мен бір сорлымын, не таңертең тұрмадым, ұйқыны беріп жатырмын, еще күйеуіммен ұрысам, анандай өзіңнің минустарыңды жинап аласың да, сонымен құдай саған айтады сөйтіп жүре бер ары қарай. Ал сен мынандай мына қазіргі сіздер жүргенде ертең сіздер мына жаяу кетіп бара жатасыздар да айтасыңдар, ей жүрмін ғой қыстың қаңтарында жүрдім ғой, не күрін бес бір жасай салшы жаңағы үйді бере салшы деген секілді бетің былқ етпей ана арманыңды айтасың да, іштегі самооценка деген сөйтіп андай уверенно айтасың да, құдай берші деп. Мен де мысалы сөйтіп өзім бүйтіп ей алла болды дедім өзім. Мысалы Катарға бара жатырмын да, самолетте отырмын, артымда 34 адам, өзімше алдына ұмытып алғанмын ғой ана платный неге ше бизнес таша сен отырмын да, артымда бір армия отырған сияқты, сен құдайға айтамын мыналарды неге бағаным, құдай ай енді өзің бірдеңке нетерімді деп. Сонда бар ғой прям момент, каждый адамның өмірі көзімнің алдына келді ғой. А кейін уже бір аптада адамдар ашылады ғой историяларын айтып, неге тақтаға шығып айтып жатқанда өзім өзіме таңғалдым ғой. Мен еще жәмиләға барған кезде бір историяны айтып бергенмін да, осындай осындай болды, мен кеше самолетта осындай маған прям не келді деп ше, жәмилә маған айтты ғой. Сонда мына адамның подсознаниесі деген адамдардың өзін уже психологияны білгесін неткесін наверное, и прям андай алладан шындап сұрасаң соны. Мен андай шын ғашық деп ақша туралы дайындалып барған ғой, ақша вообще байлық, енді бай болайық деген тренингтен кейін байлық туралы айтайын деп, и маған самолетте прям сондай мына әйелдердің бәрі мына еркектердің бәрі келген 34 адам ақша керек емес бұларға деген жандарын жеп тұрған отношение махаббат махаббат жоқ бұларда деп. И ана жасап барған немнің бәрі әдем болды ғой, новыйдан сол жерде. И жәмиләға да айттым, жәмилә бізде мынау болмайды, мен қазір өне айтамын ассистентіме айтамын, ол деген жаңадан нелер жасайды ана түнде отырып жазып реттеп отырдым ғой қайтып, бірақ күшті күшті болды, керемет болды, маған керемет болды. Маған бұрынғыдай қызық болмай қалды, қызығатын жерге барыңыз, не істейсіз, қызық емес адамды тыңдап қинап жаныңызды қинап, қызық емес па прям сразу отписывайтесь. Мен инстаграмда қызық емес болып қаламын, болады ғой бірдеңе ұнамай қалады, сразу отписывайтесь, оны өзіңіздің блогқа қойып тастаңыз, мені болды сосын соны комментарий қылып жазып қинау керек, жазып шаршап именно не қызық бүгін саған сонымен айналысу керек. Режимді әркім өзіне сила волясы болса жасап алады, әрине енді сила воля жоқ болсын өйстіп қызылдап жүрмесін, сила волямыз болса осы жерде отырамыз ба деп, сила воляны тренировать етіп жатырмыз ғой. Ана қасыңдағы адам әйел, бізде бәйге ғой, қазақтың психологиясы бәйге, біздің ойынымыздың өзі бәйге. Біз жарысқан кезде бізде күшті болады да, байқасаңыздар марафондарда бір күшті өзінде сол сила воля деген күш жігер қалыптасады. Ол бір керемет сила воляң жоқ болса, мен мысалы бізде талғатты мақтағаным емес, жаным ауым жақсы көреді, бәрі айтады күйеуіңізді қатты жақсы көресіз деп, талғатта сила воля күшті ғой, менде сила воля жоқ, маған талғаттан үйрендім да. Вот темекі тартпайды, арақ ішпейді ғой, бұрын арақ бір күнде айтқан ғой арақ ішпеймін деп, ішпейді екен да андай, сосын тамақ ішпеймін дейді, ішпейді ғой, мен деген андай жей беремін сондай болатынмын да. Осы Кербалаев келіп үйретті ғой, сила волясы күшті адамдар негізі ол құдай өзі берген ба или тренировать еткен ба, өзінде бар да, менде жоқ. Сила воля мен жаңағы сай кетемін шай кетемін одан кейін бүлдіріп кетемін. Сіздің фотоларыңыздан қарап отырмын, жылма жыл өзгергенсіз ғой, жылма жыл керемет. Сол фотоларымды әкеліп беріңізші, бір салайық есеп беріңізші. Жылма жыл трансформация деген сол ғой, адам түрі өзгереді, түрі бірте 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 мынаусы екі егіз туғаннан кейін кішкене уже ана аяқтарына тұрады ғой, өскеннен кейін уже содан кейін кәдімгі кем қатты қосылғанда дамыған. Фотодан қарап не істедім ғой, андай қатты өзіме салдым. Бұрынғы армандар картам бәрінде талғат цари болып, талғат өссе кейін талғат жоқ. Ең бірінші үйленген жылдар ана камиланың туған жылдары, еще ол кезде кәдімгідей немен махаббатпен армандап, сосын уже деген үш қыздан кейін мен суретімді көріп бәрін шертіп салдым. Жақсы андай ретро альбомдар жасаймын.
парақшасына жазып қойыңыздар. Альбомымызды. Бүкіл базаны берген болсын. Көріп отырмын. Жылма-жыл кәдімгі еңбекті, действительно. Бірден аспаннан бүйтіп Құралай ханымды. Мақтан мақтасам. Шын. Сол даже сөз өзгерген мен бар. Құралайдың құпиясы деген кітап жазып кетті ғой. Жоқ, ана жерде живой примерді фотосына қарап отырсың, кәдімгі естесіз деген. Сол сөйлеу мәні басқаша. Жылма-жыл дамып отырған ғой адам. Сөйлеудіңіз басқаша бұрынғыдан. Бұрын стрит дай алғанда да, осы жазда басып тыңдадым ғой. Сіздің даусыңыз өзгерді. Иә. Адам полностью трансформация болған ғой сізде. Сөз қатты ол не тұр шы жақ, боянған, киінген, одан басқа адамға айналған. Бетіме енді мен бетімді тока не жасадым, ол көзіме блефара жасадым. Блефара мен сандай. Нет, нити. Кескізген жоқ, мына жерде нити салдым, бірақ басқа ештеңке, денеме ештеңке салмадым. Бірақ адамдар андай көреді де, даже мен өзім туған қайын сіңлім айтады, сізде сөз жасап қатысыңыз. Сонымен ойбай деп монша жасап. Мен жасап қасыма дейді. Мен гербалай правильный питаниеден кожаға қатты. Бірақ менде деген осы 20-21 жылдар өте қатты енді. Бір кісінің көмегімен керемет трансформация болды, мен соны өзім байқаймын. Сол үшін вообще қиындық келіп отыр ма соны оқырам. Принять надо. Рахмет айту керек. Мен есе сол сондай қиындықтар болмаса қазіргіде. Бұрында не едім, ит қап болса не сондым. Бұрында да болған ғой трансформациялар, но осы соңғы жылдарда трансформациялар прям өзім денемнен, өзімнің өмірімнен сезінем. Бүйтіп бір жаңағы не болып кетпесем де жаңағы. Үйде 19 жас, ай 19 жас, үйде бір 30 жаста қайным бар да үйленбеген. Сол келеді, бар еді тәнде, мен Пашка дейді, Пашка сіз не? Бетіңіз тартқызып тастағансыз ба? Не болады? Вообще өзгеріп барасыз дейді да, ұл бала, еркек адам қаңғалады. Қасыңызда қара кофтада қысын жасығанша да өте әдемі екен дейді. Қалтам, бұл өзгерген кезім. Осыдан екі ай бұрын совсем басқа адам болып келдім, шын мәнінде. Қой, екі айды өзгердім. Мына осы клуб мені қарнымды тартып алды десем, қарнымды ұрлап алды. Иә, қарнымды жұлып тауып беріңіздер десем. Қарын бар ма еді? Иә, бүйтіп келдім міне. Жаңағы ренішпен, наверное, негативпен. Ол клуб мәселе ол жаңағы біреудің соңынан табынып, бүйтіп секта сияқты жүріп кеткен емес, адам біз социумда қоғамда өмір сүреміз ғой адам болғасын. Мысалы мен осы екі ай жүргеннің өзінде мен үш күн жасыратын жоқ, ұйықтап жалқаланып қалдым. Міне мына кісілердің жаңағы күнде таңертең жүріп жатқан кісілер бар ғой, солардың видеосы осы Құралай ханым, Талғат мырзалардың несі болмаса әлі де жататын едім, қайдан бұрын тазғалды ма? Жасым 40-та. Соны түсіну керек та, бұл мәселе біреудің соңынан табынып олай өсіп жүргенде емес. Құдайға шүкір жаңағындай екі дипломым бар дегендей, мұғалімдік нем бар, жұмысым бар, төрт баланың анасымын, мәселе онда емес, өзімдік ненем артығымен сайрап тұр да. Сол осы нәрсе адамға керек ті. Топ, мысалы осындағы қыздар кәдімгі бір үйдің баласындай болып кеттік, иә? Қайта мен басқа жерде маскамен жүремін, осы жерде шынайы түрімді сіздер көресіздер. Басқа жерде ләззат басқаша. Мен мектепке келіп сыртымнан бір қараңыздар, совсем басқа адаммын. Мен шынайы түрім не осы жерде. Шын ләззат не осы клубта. Шын сөйлеймін, шын күлемін. Сіз қазір не іштіңіз ба осы оразаға дейін коктейль ішіп жүрсіз ба? Ішіп жүрмін, екі айдан асты толық ішіп жүрмін. Продукция, видимо, ойлаймын витаминдар шығар деп ше. Витаминдардан негізі любой неге возрастқа анализ тапсырсаңыз витаминдар соны. Жоқ, алдында сіздер де айтып жүрдіңіздер ғой, жасардыңыз деп. Мен негізі күмәншіл адам, и көзіме қарап мақтай береді ғой деп. Сосын ана жолы контрольный әсем түсірді ғой бізді. Неге? Мен негізі 61 жаспен келгенмін ішке метаболический возрастым. Сол 55-ке түсіп, соны қазір ойладым, қазір тұрдым. Егер шынымен түссе, жұрттың айтқанда сенем, егер болса енді өтірік түрме қарап енді. Жоқ, сіз танымайтын адам айтады. Иә, көңіл үшін айтады ғой. Сосын ана жерде түсіпті шынымен. 6 жасқа түсіп, 2 айдың өзінде. Қазір жаңағы хатты сізге оқытайыншы, көзіңізге скриндап тұрып. Күмәншіл болсаң дейсіз. Менен бір жас үлкен кісі, иә? Сіз 46-тасыз, мен биыл 45-ке толамын. 46. Әрі де сондықтан клубтың пайдасы өте зор. Құлағыңызды жасаттыңыз ба дейді? Құлағым жасатқан, бірақ құлақ жасатқандарға не совет? Мен как раз 2020-ның февралінде жасатқан. Мен вообще қалқан құлақпын ғой, бұрын суреттерін көрдіңіз. Иә. Страшно қалқан құлақ. И бұрын мен папам, самооценкам негізі мен папам реттеп берген ғой. Бүкіл дүниедегі ең әдемі қызсың деп айтады. Мен сол ойлайтын әдемі қыз екен.
сол құлағын қалқап қой десем, ол ақпа құлақтарын құлақтар кішкентай болады, үлкен ана Брежнев сияқты, ол кезде Брежнев қой, Қонаев бағара деп көрсететін құлақтарда сүйтіп жүргем. Кейін менде вообще андай осы инстаграмға шыққанда бір комплекс болып қалды құлағым. Шашымды тебе өсіп жүремін да постоянно, а құлағым бүйтіп тұрады. Сосын осы жерге жасатқам, и тура карантин алдында жасаттым да мына жерімді. Мә, маскадан қиналдым ғой. Бүйтіп әкеліп невидимка тағып қоямын. Жазылғанша ма? Жазылған емес, қазірдің өзінде ауырады. Мына адамның өзінің нәрсесіне жетпейді екен. Өзінің, иә. Вроде бы бәрі нормально, мен неткен. Но ана маска бірдеңке бетіне істесе қатты ауырады. Сосын особенно ана массажға барғанда мен айтамын. Вообще құлағыма тиген. Бірдеңке кейде тартып кетсе, ойлаймын құлағым шығып қала ма деп. Беттерін жасап жүргендер құдайдың Алланың берген нәрсесінен артық жасай алмайды екенсің. Так что менен да анандай. Иә, сол қалқан құлақ деп мен қатты комплексоваться етіп, сосын ана елдің алдында отырамын ғой енді деп. Не істеймін деп суреттерге шашты бүйтіп жүрсең как-то можно. А прическа осындай болғаннан кейін маған прям хотелось осындай. Сосын бұл бұлттың ерекшелігі жасы шектелмейді. Ең жас қызымыз нешеде? 18-16 ма? Содан 70 жасқа дейін. 70 жасқа дейін. Енді былай қарасаң. Мерей бар ғой, мерей ең кішкентай. Қалай ханым, сіз 79 жылғысыз ба дейді? Мен 78 жылғымын. Сенің фигураңа жету үшін қандай аффирмация айтамын дейді. Отыр, неге барамын да? Камиляға. Барселонаға барамын да. Английскийға не деймін ғой енді бас салып енді қол бос күні түн английский сол камиляға бүйтемін да камиля андай бірдеңкені сүрп сүрп деп жастығыма қойып қойып кітап берген ғой ана үйдінші осыны оқу керек деп әптелмей қойыпда сүрп сүрп деп мына басыма бүйтемін да мынау басыма түнде ұйықтағанда кір жарсыншы мына ағылшын деймін ғой сол камиля мен талшын өліп күледі да мама сен ана сүрп сүрп бірдеңке деп құласың деп сол сияқты сіз оның аффирмация айтқанмен ондай фигура болмайды. Еңбек бұның бәрі. Еңбектену керек. Еңбек. Қанша мезетті ем жасайды. Сол үшін құлып керек. Бірінші метадонмен вообще ештеңе болмайды. Мен соны. Ербаев қарын кетіре ма дейді. Әрине. Күштігені екі айда қарын жоғалтып отырмыз ғой. Иә. Ана кімнің қарнын құрысты береді ана? Дәулеттің қарын келгенде. Ораза айында қалай ұстайсыз дейді. Біз оразада ұстап жүрміз. Негізі мен осы өзім бір ойым болған оразада басынан бастап аяғына дейін только ербол ішер деген. Себебі жаңағыдай білемін да бұның қалай болғанын. Просто ана соблазн өте қиын да қазір ауызашарға шақырады ол жақта күшті күшті тамақтар үйде түрлі түрлі жасайсың ауызашарда жеп қойып. Бірақ бүгін таңда коктейльмен чай іштім. Еще чайды прям андай өзіме ұнайтындай қылып бәрін қосып ішіп жібердім. Керемет болды. Чувство енді керемет. Менің өтімде тас бар, ұйқы безім ауырады арасында маған Ербаев ішсе бола ма дейді. Негізі үш күндік неден бастаңыз ақырындап. Бір колпачок алой, кішкене чайды да жарты қасық болдырып, сөйтіп ішіп бастасаңыз коктейльді. Өз ақырындап ана тас үгітіліп түсіп қалады. Ауыр аяқтарға да тамақ ішуге болады. Давайте йога жасайық, кішкене. Кішкене былай нелерімізді медитация жасап реттеліп алайық, содан кейін тез-тез отыра қалыңыздар. Тоғжан жүгір бірінші. Тоғжан, мені ұмытпа, Тоғжан. Шаш өсіретті барады, иә. Шаш өсіретті витаминдер. Ал жақсы.